Танымал әнші Төреғали Төрәлі жайлы желіде сұмдық ақпарат тарады. Сәлем қымбатты көрермен, сіз білген және сіз күткен арна назарларыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсын сұнамыз. Жұмысым жауапсыз қалдырмау үшін видео астына бірден лайк белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз, ендеше біз бастаймыз. Төреғали Төрәлі Алматы саябақтарының бірінде көше сыпырып жүр. Сот үкімімен 40 сағат қоғамдық жұмысқа тартылған әнші Төреғали Төрәлі Алматы қаласындағы саябақтардың бірінде жұмыс істеп жүр, деп хабарлайды Айқын Кезет. Эстрада әншісі әлеуметтік желідегі парақшасына видео жүктеп, әр адам заңға бағынуға міндетті екенін айтқан. Сот үкімі бойынша мен 40 сағат қоғамдық жұмысқа тартылдым. Түске дейін саябақты тазаладық. Бұл менің тәуелсіз Қазақстаным, отаным, елім, жерім. Әлбетте ән ұраны бар, көк туы бар, елдің міндетті түрде заңы болады. Ол заңға бағынуымыз керек. Ұлы дала баласы ұлы даласын сыпырып, тазалап жатыр, деп жазады Төреғали Төрәлі. Қымбатты көрермен, біз сіздерге ең соңғы жаңалықтарды біріншілерден болып жеткізу үшін әрекеттеміз. Сіздерде жұмысымызды жауапсыз қалдырмау үшін видеосына өз лайктарыңызды қалдыра кетіңіздер. Бізді бақылауда жалғастырыңыз.